Балам. Мен сенің жақсы көретін палауыңды алып келдім. Тұра ғой. Саған тамақтану керек. Бұлай апталап жатып алғаның болмайды. Ұлпанның қазасынан кейін мен өмір тіршілік дегендерді ұмытқам. Қараңғы тұңғиық бір жақ қалып баратқандай. Қой балам, тірі адам тіршілігін жасайды. Бүйте берсең өзің де ауырып қалуың мүмкін. Мүмкін ауырып-ауырып өліп қалатындар. Ол сенің ішкі зарың. Бәріне уақыт емші. Әлі жассың. Бар өмірің әлі алда. Ал мен өмір сүргім келмейді. Сенің балаң бар ғой. Тіпті оны көрген де жоқсың. Тұра қойшы. Менің ешқандай балам жоқ. Апа, мені жайыма қалдырғышты өтінем сізден. Жан балам-ау. Нұрәлі. Құлыным. Саған қалай көмектесем? Не істесем екен? Арман, ал мынау мейрамхана қалай? Ол жерде болғам мен, тамақтары нашар. Міне мына жері жақсы. Қараңғылау, бөлек залы бар, кальянщигі болады. Қойшы, Арман, қараңғы жерде не істейміз? Шармен, гүлмен қалай безендіреміз? Сен оны қайтесің үлкен залда, а? Жұрттың барлығын шақырмашсың ба? Мен жүргенімді естісе, ана сенің шешең шашын жылады ғой. Әлде ақшасын төлетіп алып, мен бармай қойғанымды қалайсың ба? Олай демеші, Жан. Ауылдағылардан ешкімді шақырмаймын. Есесіне, сенің достарың мен достарыңды шақырсақ болады. Шақыр. Жібекті шақыр, Нұраныңды. Не болған саған? Не болған? Маған көмектесудің орнына мен мазақ қылып отырсың. Білмеймін, тойымдастыру жағына жақын емесімін мен. Маған салсаң, үшеуіміз ақ үйде тойлай салатын нәрсе ғой. Сонда Аидаға арнап той жасаймыз дегеніміз қайда? Шашу шашып, тұсауын кесіп. Ой, ол не түсінеді кішкентай қыз? Енді ол да қазақтың салты емес пе? Бәрібір тұсау кесу рәсімін жасамасақ болмайды. Тұсау кесетін адамды іздеуіміз керек. Ол өте мейірімді жақсы адам болу керек. Менің қызымның тұсауын Ұлпан кеседі ма десем? Ұлпан, осы есіммен шаршадым мен. Не болды сендердің бәріңе? Ұлпан дейсіңдер де жылайсыңдар Ұлпан деп. Осы әлемде бар ма Ұлпан дейтін есім жоқ жер? Көшіп кете тұғын. Арман, тоқташ. Арман, тұра тұршы деймін. Апа, апа. Алтай Мадиярұлы, сіз мені естіп жатсыз ба? Көзіңізді ашыңызшы. Апа, кеш болды. Екі қайсы.
Апам ойымдайды. Байқұс сандырақтап жатыр. Иә, солай екен. Есін жиды ма деп қуанып қалсам. Бұл кісі ылғи өстіп түсінде қызын шақырып жатады. Жалғыз өзі қалды. Өзі жасты емес. Не сонда әйел жоқ па? Әйелде қайтыс болды ма? Менің білуімше, ол кісі көп жыл бұрын жол апатынан қайтыс болған. Ол кезде аяғы ауыр болған. Сөйтіп, Алтай Мадиярұлы әйел мен баласын бірге жерлеген екен. Байқұсай, баласынан да әйелінен тайылыпты ғой. Енді кім үшін өмір сүреді? Шынымды айтсам, өзі тірі қалатынына күмәнім бар. Жарасы ашылып, қызуы көтеріліп жатыр. Жібек, сіз бір жаққа кетіп бара жатырсыз ба? Иә. Алуа, мен кеш келем. Сондықтан кешкі асты мені күтпей бере бер. Қалай сонда? Қожайынға сізді қайда кетті деп айтам? Ауруханаға немересіне кетті деп айтарсың. Оо, балақайдың жағдайы жақсарғаны ғой. Онда жақында үйге шығаратын шығар? Жоқ. Ол әлсіз. Бірақ жан сақтау бөлімінде әйнек терезе арқылы сөйлесіп тұра берем. Неге? Ол сіздің сөйлегеніңізді бәрібір әйнектің сыртынан естімейді ғой. Білесің бе? Ол менің келгенімді, сөйлегенімді сезетін сияқты. Жалғыз сырамасын деймін. Балаға обал болды. Ол енді анасыз өсетін болды. Бұл баланы менен басқа ешкім керек қылмайтын ойласам, жүрегім сыздап кетеді. Неге олай дейсіз? Баланың әкесі бар емес пе? Алуа, өзің де білесің ғой, әкесі оны керек те қылмайды. Жарайды, мен кеттім. Сәбет Ниязұлы, сіздің шөбереңіз біраз ауруханада жата тұрмаса болмайды. Бірақ маған мынаны айтыңызшы. Бұл неге апарық? Сосын өзі көкпін көк. Туғанына бір айдай болды. Сонда ол сіздің ана түтікшелеріңізден өзіне қажетті қоректі алып жатыр ма? Өзі алтайлық болса, өзі шала болса, солай болмағанда қалай болады? Бірақ әл жинайды ғой. Бұйыртса, біз қолдан келгенің бәрін жасап жатырмыз. Әне, неотология бөлімінің меңгерушісі келе жатыр. Сіздің шөбереңіздің жағдайын күндіз түні бақылауын ұстап отырған осы жігіт. Содан қалған мағлұматты білерсіз. Рауан Қанатұлы. Саламатсыз. Сәлеметсіз. Әшіріптердің сәбиінің жағдайы қалай болады? Сол нәрестенің үлкен атасы осы кісі. Таңдым. Өте ауыр жағдай әрине. Сәбидің ішкі ағзалары толығымен жетіліп үлгермеген, иммунитетте қалыптаспаған, гипоксия болған. Не, сәбид не әзіл, алдын орнатып аяқ қояқшы. Алайда біз сәбидің өмір үшін күресіп отырмыз. Иә, қазір біздің басты мақсатымыз баланы тірі алып қалу. Оның тыныс алу жүйесі жақсы жетілмегендіктен, әрі жүрегі де әлсіз, сондықтан өміріне қауіп бар әрине. Не, баланың жүрегінде ақау бар ма? Анасынан берілген ауру емес пе? Енді біз оны әлі анықтағанымыз жоқ, бірақ оның басқа да салдары болуы мүмкін. Бұлай ғой, медицина қарыштап дамын жатқанменен мұндай шала туған балалардың шетінеп кетуі өкінші орай жиі кездеседі. Мен бұл туралы естігім де келмейді.
Мен сіздерге айтқам. Менің шөберім өмірге келеді деп. Келді, аман, есен. Енді ол өмір сұру керек. Мен сіздерді осы қаладағы ең тәуір клиника деп осында келген жоқпыз ба? Әрине, оған сөз жоқ. Мақты мамандардың бәрі де бізде. Алайда ол дәрігерлердің қолында емес қой. Ештеңені тыңдамаймын. Қажет нәрсенің бәрін сұраңыздар. Қолдан келгеннің бәрін жасаңыздар. Қосымша қаржы керек болса, оны да беремін, маған айтыңыздар. Бірақ бала тірі қалу керек. Алтай, мен немеремізге барып келдім. Өзі сондай қайсар бала. Өзінің өмірі үшін күресіп жатыр. Аман өссінші деп, атын Есен деп қойдым. Жағдайы жақсы. Тезірек адам болып кетсе екен деймін. Сіз де әлі тәуір боласыз. Сосын оған екеуміз бірге барамыз. Мұнда сөйлеп жатқан кім екен десем? Құдамның жағдайын біліп кетейін деп келдім. Қалай өзі? Нашар. Есін әлі жия алмай жатыр. Жиі сандырақтайды, жылайды, қызын шақырады. Ұлпан кеткелі бәріміз қанжылап қалдық. Бұл кісі есін жиғаннан кейін қиналады ау. Иә, түсінем. Қатты қиналатын болды. Оны түсіну қиын. Менің бар үмітім нәрестеде. Сол сәбиді көріп, өзінің дұрыс шешім қабылдағанын түсініп, жеңілдеп қалар. Тезірек сол күнге жеткізсін. Бәлкім сауып кетер. Сау болыңыз.
анашым. Мені кешіріңіз. Сіздің жаныңызға шара салып, өміріңізді азаптағаным үшін. Мен сізді қатты жақсы көрем. Соны біліңіз. Бірақ мен бұлай өмір сүре алмаймын. Ұлпансыз. Қош болыңыз. Маған Жұбановтың осы уақытқа дейін есін жимағанын ұнамайды. Иә. Өз өзіне толықтай келмеді. Анда-санда сандырақтаған болмаса. Сандырақтаған да жақсы емес. Басын МРТ-ға түсіру керек. Ауру асқынып кетсе, ісік пайда болуы мүмкін. Сондықтан аппаратты дайындаңдар. Жақсы. Алтай Мадиярұлы, сіз мен естіп жатсыз ба? Со. О дүниеге кетіп қалмағаныңызға шүкір деңіз. Саусақтарыңызды қимылдатып көріңіз. Керемет, реакция бар. Денеңіз икемге еп тұр. Бірақ сақтықта қорлық жоқ. МРТ жасап, басыңызды тексереміз. Қайдағы МРТ? Мен екі ақ күн жатқан жоқпын ба? Айғайыңды қой, не болды, қайда ол? Білмейм. Міне маған дыбыстық хабарлама жіберді. Есіктің алдында көлігі де жоқ. Мен сізді қатты жақсы көрем. Бірақ мен бұлай өмір сүре алмаймын. Қош болыңыз. Бүгін маған Ұлпансыз өмір сүргім келмейді деген. Бірақ өз-өзіне қол жұмсайды деп тіпті ойлаған да жоқпын. Ұлпан, Ұлпан қашан тыныштар екен? Қайда кетуі мүмкін? Әй, үніңді өшірші! Алло! Полиция ма? Мені бөлім бастығымен қосыңызшы. Әшіріп деңіз. Өзі біледі. Не деп жатсыз? Қайдағы екі күн? Сіздің ауруханада жатқаныңызға бірнеше апта болды. Есіңізді жия алмай, ұзақ жаттыңыз. Біз барлығымыз сізді қатты уайымдадық. Тұра алмай қала ма деп те қорықтық. Тұра алмай қалғаным. Жақсы ма еді. Мен өлгім келіп еді. Қызыңыз ба? Иә. Оның атын жиі айтып жаттыңыз. Сол қызымды түсімде көрдім.
жиенім бар емес пе? Ол маған айтты. Әке, сен мақты болуың керек. Егер сен тұра алмай қалсаң, сен кетсең. Сені башқа ешкім жоқ деді ғой. Бірақ баланың әкесі бар емес пе? Сосын сізге жиі келіп тұратын құдағиыңыз да бар. Мен қайда білейін, кім келгені маған? Жатыңыз. Сізге қозғалуға болмайды. Жатыңыз. Мен сізге тамақ алдырайын, сосын дәрігерді шақырам. Жақсы ма? Қозғалмаңыз. Тек қозғалмаңыз. Неге сонша ұзақ хабарласпай жатыр? Сабыр сақты. Жартақ сағат болды ғой, бәрі Нұрәліні іздеп жатыр. Тыныш отыра алмаймын. Әшеріп тыңдап тұр. Онда сол жақ адамдарын жіберіп баланы таппайсың ба? Мен қазір келе жатырмын. Нұрәліні тауып па? Тірме өзі? Полиция ұялы телефон арқылы қаланың сыртынан көлігін тауыпты. Мен де барам сізбен. Жоқ, үйде қал. Қалай мен де отырам, ол мен балам ғой. Әке, сіз менен бір нәрсені жасырып тұрған жоқсыз ба? Мен саған естігенімді айттым. Мен де барам. Болмайды. Үйде отырғаның дұрыс болар. Сен маған келдің ба? Мен өліп қалдым ба? Жоқ жаным, сен тірісің. Мен сенсіз өмір сүргім келмейді. Сен біздің ұлымызға керексің. Саған осыны айту үшін келдім. Мені сенен айырған сол бала. Ұлпан, мен мұндай қасіретпен бала сүйгім келген жоқ. Мен саған ең бағалы дүние қалдырдым, Нұрәлі. Оған қамқор бол. Тоқта. Ұлпан, Ұлпан, мені жалғыз қалдырма. Онда мен де сенімен кетем. Әлі сенің уақытың келген жоқ. Осында қалуым керек. Өзіме көтерем. Жоқ, Алтай аға, ауыр емес. Қартайып тұрған жоқ па, берсеңші? Мұнда тек баланың киімдері. Ауыр ештеңесі де жоқ. Рахмет саған, Әсем. Балалардың заттарын алысуға
жақсы көмектестің. Ішінімен қарасаң, көзің жауын олады, кіпішкенте, кіпішкенте, тәп-тәтті. Қандай керемет. Еште етпет, сізбен бірге қуана-қуана бардым ғой. Алайда сізге ескерте кетейін. Балаға мұншалықты көп затты ала бермеңіз. Әйтпесе бала тез өсіп кетеді. Сосын киімдерін киіп білгер амай қалады. Мен Есентайымнан ештеңе аяғым келмейді. Тарық болса екен деймін. Алтай аға, сіз ең керемет ата боласыз. Рахмет, көңілім. Назима, айтпақшы есіме түскен жақсы болды ғой. Не, бір бала күтуші бар ма? Мен ертең жұмысқа шықсам, Есентайыма кім қарайды? Сенің ана Слушаш деген әлгі бала күтушің бар емес пе? Бәлкім содан сұрап көресің бе? Алтай аға, құдаларыңыз баланы сізге берер ме екен? Неге бермейді? Жеңім менде қалады. Бірақ Есен олардың да немересі ғой? Жоқ, дұрыс қой, түсінікті ғой, немересі екен, бірақ ол да менің немерем. Әділі сол емес пе? Есентай менде қалу керек. Оның үстіне Нұрәлі ертең-ақ үйленеді, тағы да балалы шағалы болады, немере сыйлайды. Ал менде Ұлпанымнан басқа ешкім жоқ. Ұлпанымның жалғыз көзі сол Есентай. Жоқ, олай болмайды. Жарайды, Назима. Жүр. Жібек, қайдар үсіңе болсайшы. Есенжанның жолда қарын аш қалмасын деп тамағын әзірлеп алдым. Ой, Есенжан дейді ғой. Шөбірімнің атын өзім бір еркекке тән ат қояйын деп едім. Батырхан деген сияқты. Енді өзгертуге болмайды ғой. Алуа! Ой, әкел, жариялықты ұмытып кетіпсіз. Үйді жақсылап тексер. Азынақ жел болмасын, әсіресе баланы бөлмесінде. Уайымдамаңыз, бәрін өзім қарап шығам. Баланы шығарып алатын құжаттарды алдың ба? Иә, алдым. Қазір Нұрәліге қоңырау шалайын. Нұрәлі, сен қайттан жүгіре бастағансың ба? Саған дәрігерлер тыйым салып еді ғой. Мен дәрігерлерге сенбеймін. Жа, сонан мен салғыласарсыңдар. Киіміңді ауыстыр. Біз көлік төктеміз. Ана баланы шығарып алу керек. Егер керек болса, өздеріңе шығарып алыңыздар. Менің басқа шаруаларым жетеді. Не деп тұрсың? Балан ғой. Ол менің әйелімді өлтірді. Болды, мен мазаламаңыздар. Нұрәлі! Жібек, тез болған, кеттік. Әміне, құдалар да келіп қалды. Қазы мен оны өзім бәрін түсіндірем. Қарсы болмасы деп ойлаймын. Сәлеметсіз бе, Алтай? Сәлеметсіз бе. Алтай, сіздің әтіріңізді көріп қуанып тұрмын. Жиеніңізді көруге келдіңіз бе? Иә, бірден алып кетейін деп келдім. Киімдерін алып қойдық, арнай бөлмесін дайындап қойдық. Негізі бала біздің үйде тұрады. Рет солай. Иә. Біз де бәрін дайындап қойдық. Сәби деген әкесінің үйінде тұру керек. Кешірерсіз. Мынауларыңыз барып тұрған әділетсіздік қой. Қалай? Қалай сіздермен тұрады? Өзіңіз ойлап қараңызшы. Сізде Нұрәлі бар. Нұрәлі ертең әлі тағы да үйленеді, тағы немере сыйлайды. Жаз, үйленеді. Ал бұл Ұлпанымның жалғыз көзі.
тұяғы былайша айтқанда. Иә, тағы да ұрпақтар болып жатар Нұралыдан. Енді оны әрине, бірақ ол күнге мен жетем ба жетпейм оны бір Алла біледі. Сондықтан да Алтай құда кешір, бала бізбен бірге тұрады. Құжаттарына кешір, дәрігер көр. Кешіріңіз. Біз бұлай кескен жоқпыз, Жібек. Сіз маған не дедіңіз басында? Мен осы бала үшін ұлпанымды өлімге қидым. Өз қолыммен қолымды қойдым. Ал сіздер не деп тұрсыздар маған? Алтай, сіз бәріне дұрыс дедіңіз. Немереміздің өмірін сақтап қалдыңыз. Бірақ бала күтімі қай жақта жақсы, сол үйде тұру керек. Оны көрінген адамға сеніп беруге болмайды. Егер де көргіңіз келсе, біздің үйдің есігі әрқашанда сіз үшін ашық. Сіз мен алдаған екесіз ғой, Жібек. Сіз мен алдаған екесіз ғой. Алтай, сіз бәрін дұрыс түсінбедіңіз. Кейін сөйлесейік. Барлық құжаттарға қол қойдым. Біздің дәрігеріміз айына бір рет сіздердің үйлеріңізге барып, баланың денсаулығын бақылап отырады. Сосын өздеріңізде кез келген уақытта бізбен хабарласыңыздар. Ал баламызды қашан алып кете аламыз? Тіпті қазір алып кетсеңіздер де болады. Міне, балаларыңызды алып Толқын да келді. Сәлеметсіздер ме? Ооо, кәні береш өмірімді берші. Өй, жолда ауыстырып қойған жоқсыңдар ма? Өй, өзіңізден аумай қалған ғой. Мен бұл баланың бабасымын. Шөбересін көрген қандай бақытты тасыз. Бұл да бір Алланың берген сізге сыйы шығар. Иә, өзі кішкентай екен дей. Мұны байқамайтындай бір жерін қысып қалам ба деп қорықты. Маған беріңіз. Құттықтаймын. Ананы маған беріңіз. Есентай, менің. Рахмет сізге. Жақсы, сау болыңыз. Иә, сау болыңыздар. Аман болыңыздар. Сау болыңыздар. Жолдарыңыз болсын. Рахмет. Солай істеуге бола ма? Ә,
Бәлкім дәрігерге хабарласармыз. Неге бұлай жылай береді? Уайымдамаңыз, әке, қарнашқан болар. Қазір Есентайым 5-10 минуттан кейін тамағын ішеді, сосын ұйықтайды. Қойды мазарлаған. Тамақ ішеміз өз бүгін? Жоқ. Мен Алуаға Есентай ұйықтағаннан кейін бер дегем. Сонда мен не, аш қалуым керек пе? Тоқта, несі келі тұрсың? Терезен ашам, мына жер ұсып кетті, бола ма? Болмайды. Есентай тым әлсіз, дәрігерлер ауыртып алмасын деген. Мынауың енді тым артық. Келмей жатып, бәріміз осының заңымен жүретін болдық қой? Арман, енді бәрі осылай болады. Иә, бала үйде болғаннан кейін осындай болады. Иә, Есентай? Арман атаң ондай-мұндайды әлі біле бермейді. Кім? Ата? Мен өзімді ата ретінде сезініп тұрған жоқпын. Менің әйелімнің кемпір болғаны, менің шал болғанымды білдірмейді. Ердің жасына келсе де ескірмеген неме? Жібек мән берме оған. Мен Арманның сөзін елемеймін де. Ең бастысы, Есентайымның қарны тоқ болса болды. Я ботам? Қылыным сол. Шөберемнің әжесінің осындай болғаны қандай жақсы. Нұрәлі ұйықтамапсың ғой. Не керек сізге? Балам, саған не болған? Ылғи да арқа сүйер қолдаушым, көмекшім едің. Әділ, жүрегің кең болатын. Енді неге соншалықты қатыгез болып кеттің? Сіз маған әділеттілік туралы айтпай қойыңызшы. Мына мені алдап, Ұлпанды өлтірдіңіз, енді келіп мені қатыгез дейсіз бе? Сен неге жалғыз басының қиындығын ғана ойлайсың? Онсыз да жартылай жетім қалған балаңды ойласаңшы. Оған көз қырыңытта салмадың. Тым болмағанда өзін бір көрші. Көргім келмейді. Есеннің бет пішіні саған ұқсайды. Ал көзі мен мұрны Ұлпаннан аумайды. Маған Ұлпанға көзі мен мұрны ұқсағаны керек емес. Маған Ұлпанның өзі керек, түрі Ұлпан. Ал оған әке керек. Тым болмағанда ата-анасының біреуі. Баланың еш кінәсі жоқ. Анашым, маған ақыл айтуға келдіңіз бе? Егер солай болса, сіз бекерге уақытыңызды жұмсадыңыз. Есенбет кім еді аты? Маған бәрібір түкіргенім бар оған. Оны көргім келмейді, мен оны жек көрем. Ол болмағанда бәрі баяғыдай болар еді. Ұлпан өлмес еді. Саған не болған? Менен туған баланың осындай болғанына қайран қалам. Ты ходишь жатсың ғой. Ал мен қиналып жүрмін.
бәрі сенің кінәң. Сенді бойлап өлкені кезгім келеді. Мекен ғып бір асқа ұрсын қанат кемені. Ақша бұлттарға орана кетіп кей-кейде. Мұхитқа бар мұңымды шаққым келеді. Ақша бұлттарға орана кетіп кей-кейде. Мұхитқа бар мұңымды.